Азутсы сыздап, тіс дәрігерінің көмегіне жүнген Айгүл айықпас дертке шалдыққан. Сарғаш аудандық емханасының тіс дәрігері Сүндет Қыдырбаев алдына келген науқасқа селқос қараған. Бірден екі тісін жұлып ауруын асқындырып жіберген. Осылай деп налып отырған келіншек, кейіннен ауыз қуысының жыртылып қалғанын байқапты. Мен үйге барған едім, тісім ауырып қоймады. Аптасатта тігемін деді. Деу болып ашылып кетті ол жер. Тігемді үш мәрте тіге алмады, қолы түрілді, өзі де қорқып кетті. Сөйтті деу мақтан тығып жіберді мені. Тісім ауырғаны қоймады, еш қоймады. Ауылдағы ақылаттылар көмек бере алмағандықтан шетел асуға тура келген. Өзбекстан елінің дәрігерлері әйелді жіті тексеріп, тісінің дұрыс жұлынбағандығын әрі шұғыл түрде ота жасау қажеттігін айтыпты. Қаржысы көтермеген келіншек отаны өзіміздің елде жасатады. Бірақ бұл жолы облыстық дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Срочно операция істету керек деді. Олар айтты, сендердің өздерінде деді. Чимкентте бар деді, Алматыда бар деді. Лицевой хирург операция сөйлеп істетіңдер деді. Бізге мына қағазын беріп жіберді. Мынан апарасың, көрсетесің, операция істетесің деді. Бір қараған жоқ қой. Ауыр құлабат, өше мына Ақбердиев алмады, ауыр құлабат Ақбердиевке барып жалып жасап. Айгүлге селқос қараған дәрігер жауапкершіліктен бас тартып отыр. Салғырттығының себебін сұрағанымызда қаша жөнелді, тіпті жеке кабинетіне тығылып, есігін ашпай қойды. Тек бірер сәттен соң кабинетінен шығып, өзіне талған айыппен келіспейтіндігін жеткізді. Егер мен телефоннан мына бүйтіп айтты, бүйтіп айтты, мен не признаю, я признаю экспертный медицинский образованную комиссию. Алаудандағы салаға жауаптылар алдына түскен шағымға немқұрайлы қарапты. Десе де өзара тексеру жүргізіп, дәрігердің кінәсіз екендігін анықтаған көрінеді. Қыдырбаев Сүндеттің шуғаннан кейін ол Ташкентке барып емделген. Оны Ташкенттен қоймаған соң қайтадан осында келген. Алматыда да ол тиісті операция жасалынған, кім фарм контроль деп тексерген, ол заключение берген қорытындысын, ешқандай бұл жерде дәрігердің айыбы жоқ деп. Бірақ жапа шегуші аудандағылардың шешімімен келіспеді. Тіс дәрігері заң алдында жауап бергенше қудалай беретіндіктерін ашық айтып отыр. Лаура Нақпызы, Ғалымжан Ерназаров, Роман Пірімқұлов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.